Халқаралық қос шара теннис орталығында жалғасын тапты. Кең залдың бір бөлігінде ауқымды көрме қанат жайған. Мұнда ауыл шаруашылығын дамытуға қажеттінің барлығы бар. Дені көпшілікке аса таныс емес. Мәселен, мынандай дрон теріскейде қолданылмайды. Ол көліктерді алмастыруға қауқарлы. Мы занимаемся продажей услугами агродронов. Біз саудалайтын агродрондар алқаптарға минералды тыңайтқыш, химиялық сұйықтық бүркейді. Ыдысының сыйымдылығы 40 литрді құрайды. Мұндай жаңашылдықпен бір ауысымда 150 гектарды өңдеуге болады. Қазір агродрондар шетелдерде кеңінен қолданылуда. Әсіресе Қытайда жоғары танымалдылыққа ие. Көрмеде шетелдердің де өндірушілері болды. Дмитрий Гринишин нидерландтық компанияның өкілі. Ол жұмыс істейтін ұйым ақылды ферма жасайды. Заманауи кәсіпорында робот та бар екен. Жаңашылдық жақын арада өлкемізге келуі мүмкін. Корова по доброй воле заходит в робот, который ее доит. Робот түрлі тәттілер беру арқылы сиырды өзіне кіргізіп сауат. Сүтті майлылығына, ауызына қарай бөледі. Тіпті маститпен ауыратын тұяқтының сүтін автоматты түрде анықтайды. Қазақстанда өндіріс жоғары қарқында дамып жатыр. Бұл бізді қызықтырады. Биыл бірнеше өңірде тың жобаны жүзеге асырмақпыз. Тізімде солтүстік Қазақстан облысы да бар. Көрме панельдік сессиямен жалғасын тапты. Көпшілік алдында облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов сөз сөйлеп, сүтті мал шаруашылығында аймақта атқарылған және атқарылып жатқан жұмыстардың әр қайсысына толығырақ тоқталды. Бұл бағыт дамуды қажет етеді. Халықты сапалы өніммен қамтып, импортқа тәуелділікті жою үшін республикалық палата іске ниетті жандарға көмектің жаңа түрін әзірлепті. Сүт товарлы ферма Салам деген адамға түгел жана бизнес планы болсын, одан кейін жанағы проектный сметтің документациясы бар. Жанағы технологический проект, яғни қанша мал басы болу керек, оған қанша жерің болу керек. Соның барлығын түгел сүйемелдейміз. Одан кейін екінші жағы мынау үгіт-насихат жұмысы. Яғни бүгінгі күн жана мынау шетелден келіп жатқан біздің спикерлер, олар өздерінің жан тәжірибесімен бөлісу мәселесі. Мұнымен тоқтауға болмайды. Республикалық палата фермалардың құрылысына үкімет тарапынан көмек көрсетілгенін қалайды. Үкімет тарапынан қаржы бөлініп жатыр. Ол ең біріншіден жаңағы малға, одан кейін жаңағы құрал жабдықтарға. Ал құрылысқа жоқ. Ал құрылыстың өзі 60% дайын құрайды. Сондықтан қазіргі күні біздің тарапымыздан және ауыл шаруашылық тауар өндіруші тарапынан сұрап атқанымыз, бұған да бізге кішкене көмек жасаса. Бізге қайтарымсыз қаражат емес, несие ретінде, жеңілдетілген несие беретін болса, біз алда тұрған жоспарлардың барлығын орындау. Жалпы халықаралық қос шара 600-ден аса жанның басын қосты. Қатысушылар екі күн тәжірибе алмаспақ. Ертең бір сапар адам өңірдегі ірі тауарлы сүт фермаларын аралап, жұмысты іс жүзінде көруді жоспарлап отыр. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсын, МТРК.